Бесінші нәрсе, кімдерге еді? Мұсылман, жалпы мұсылмандарға адалдық. Мұсылмандарға адалдық дегеніміз не десе, иршадухум илал масалихихим, оларға пайда болған нәрсені көрсетіп тұру дейді. Мысалы, бір мұсылмандарға бір пайдалы нәрсе болатын болса, соны бірден мұсылмандарға не істеу? Көрсету, ескерту, хабар беру ғой былайша айтқан кезде. Таалимухум умура динихим ва дунияхум. Дін істерін және дүниелік істерін үйрету дейді мұсылманға. Бағанағы мәселеге келдік пе? Тек қана дінін үйрету емес дейді. Дүниесін де үйрететін болсаң бір мұсылманға, сен мұсылманға деген адалдығың дейді. Бір оқиға айтып берейін, сәл енді уақытта. Бір Харун Рашидтің кезінде бір кісі болады да, дүниелік істер шашады. Оған патша сұрақ қояды. Мынандай сұрақ сұрайды. Бір ара қанша гүлге қонса, қанша бал жинайтындығына шын біледі екен да, аңғарсаңшы не деген ол зерттеумен ғой. Мысалы, кейбір адамдар бар ғой, бір иленіп жатқан лайды көреді да, 500 кірпіш шығады деп кетіп қалады ғой. Сөйтіп ана кірпішті құятын болса, 498 кірпіш шығады мысалы. Сен ертеңгісін айтады ғой, айттың ба сендерге дейді ғой. Әбден ананы зерттей беріп, құя беріп, бәрін біліп алған да. Ал анау дүниелік мәселені зерттегенде соншалықты ара қанша гүлге қонса, қанша бал жинайтынын ішін біледі екен да анау. Сөйтіп патша таң қалады ғой анаған. Молодец, қалай үйрен, мынандай нәрселер дүниелік. Сөйтіп дүниеліктен кейін діни мәселе сұрайды ғой. Сөйтіп Құранда қанша сүре бар десе, білмеймін деп айтады дейді анау. Құранда ең ұзын сүрені атаған десе, вообще білмеймін деп айтады дейді. Сөйтіп оған патша бүйтеді ғой. Сен сонда бүкіл өміріңді тек дүниелік нәрсе үшін жұмсағансың ба? Сен сияқтыларды зынданға қамау керек қой деп қамап тастады дейді ғой. Діннен дым білмейді екенсің ғой дейді. Сөйтіп зынданға қамап тастағаннан кейін оның баласы медреседе оқиды екен да, әкесі қамалғандығын естіп келеді ғой патшаға. Сөйтіп айтады, әкеме қойған сұрақты маған қойыңызшы дейді ғой. Сөйтіп бағанағы дүниелік нәрселерді сұраса, дүниелікті шашып тұр дейді баласы. Сөйтіп бағанағы діннен сұраса, бағанағы әкесінен сұраған, оларды да шашып тұр дейді ғой. Сөйтіп бұл қалай болды, сен әкеңнің білмейтін нәрселерді сен біледі екенсің ғой дейді ғой. Сөйтіп айтады, негізі дейді, әкем өзі дүниелік іспен айналысса да, мен дінін үйренбей қалмасын деп мені медресеге берді, шариғатты да үйренуіме жол ашып берді, и дүниелік мәселенді бәрін өзі үйретті дейді ғой. Енді қараңыз дейді, қазір мен бір нәрсені біліп тұрған болсам, әкемнің себебімен дейді. Ал егер мен әкем білмей тұрған болса дейді, ол әкесінің себебінен. Сондықтан дейді, қамағыш болсаңыз, атамды қабірінен қазбап қамап тастаңыз деген ғой. Егер қамағыш болсаңыз дейді. Өйткені оған үйретпеген кім? Тек қана дүниені үйретіп кеткен әкесі. Діннен еш нәрсе үйретпеген. Сөйтсек, мұсылман мұсылманға нені үйрету керек дейді? Дүниені үйреткені сияқты дінін де үйрету керек дейді, екеуін бірге. Бір үйін ғана үйретіп қойса болмайды. Одан кейін мұсылманның мұсылманға деген адалдығының тағы біреуі сатур ауратихим, айыбын жасыру дейді. Біз айыбын ашқымыз келіп тұр ғой, сол айыбын жасыру дейді. Нусратихим аля аадаихим, дұшпандарына қарсы жәрдем беру дейді. Одан кейін мұсылмандарды дұшпандарынан қорғау мұсылманға деген адалдығың дейді. Одан кейін оларды алдамау дейді. Мұсылмандарды алдамауың сен адалдығың. Мұсылмандарға көре алмаушылық жасамасын болсаң сен адалдығың дейді. Одан кейін өзіңе ұнатқан нәрсені оған да ұнатасың, өзіңе ұнамайтын нәрсені оған да ұнатпайсың дейді. Бұл мұсылманның мұсылманға деген несі адалдығының. Соңғы сөздерді оқып жіберейік. Муаммир рахимахулла бүйтіп айтады. Ансуханнас ләка мән хафа аллаха фик. Мынау сөзді қарасаңызшы. Сен үшін ең адал адам дейді. Кім негізі? Бір ойланып көріңізші, сіз үшін ең адал адам кім деп ойланып көрсек, маған кім өзі адал? Соны Муаммир рахимахулла бүйтіп айтады. Ансуханнас ләка, сен үшін ең адал адам дейді. Мен хафа аллаха фик, сен үшін Алладан қорқатын адам деп айтты дейді ғой. Сен үшін Алладан біреу қорқып жүрген болса, сол бауырын сондай нәрсе істемей ақ қойса екен деп, Алладан сен үшін қорқып жүрген болса, сен үшін ең адал сол дейді. Кім айтып жатыр оны? Муаммир рахимахулла айтып жатыр.
Сондықтан адалдық деген нәрсе осындай болады екен. Сен үшін біреу қорқады Алладан. Өйткені ол саған адалды. Одан кейін мына жерде бүйтіп айтады. Сәләфі салихиндардан мынандай сөз бар дейді. Егер де біреуге насихат айтатын болсаң дейді, жасырын айт дейді, банағы. Бір қателігін көріп қалатын болсаң, көпшіліктің ішінде бұл жеткізбей, қалай айт дейді? Сыртқа шығарып, жеке айт дейді. Егер үйсіп айтатын болса дейді, жеке шығарып, жанашырлықпен айтатын болса, ол насихат дейді, адалдық дейді. Ал егер де көпшіліктің ішінде бұл жеткізетін болса, ол фадиха деп айтады да, оның фадиха деген масқарасын шығару дейді. Сен оған жаның ашып тұрған жоқ дейді. Сен оның ішінде ұятқа қалдырғың келіп отыр. Как будто бір жаның ашыған соң, ондай нәрсе істеме деп айтып қойдыңыз да, негізі ол жерде сен оны масқаралағың келіп тұр дейді. Жаның ашып тұрған жоқ, адал емессің дейді. Сондықтан адалдық деген не дейді? Жеке шығарып аласың да, бағанағы нәрсені істеме деп айтасың дейді. Алла Тағала осы хадисті дұрыс түсініп, амал жасауды нәсіп қылсын. Қайталап айтайық, дін неген? Адалдық. Кімге? Аллаға, кітабына, елшісіне, мұсылман басшыларға және жалпы мұсылманға адал болу керек. Алла Тағала түсініп амал жасауды нәсіп қылсын. Субханакаллаһумма бихамдика, шәһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк, бирахматика я ар-рахмаан.